Бәріне сәлем. Талай жыл бойы жоғары лауазымды қызметтер атқарған Назарбаевтың туысы Ахметжан Есімов Самұрық-Қазына қорының басшысы қызметінен кетті. Осыған орай бұрынғы президент Нұрсұлтан Назарбаев Ахметжан Есімовке қызмет үшін алғыс айтқан екен. Желденді Қазбек Бейсебаев осымен бұрынғы президенттің екінші туысы, ол отставкаға кеткелі бері қызметінен босап жатыр. Біріншісі Дариға Назарбаева еді, енді Ахметжан Есімов кетіпті деп жазады. Маратта неге Ахметжан Есімовтің қызметінен кеткеніне қазіргі президент алғыс айтпай, бұрынғы президент алғыс айтқан мемлекетті басқарып отырған кім өзі деп сұрақ қойыпты. Серік Сәрсекеев болса, Самұрық-Қазына қоры билікте отырған шенеуніктердің балалары мен туысқандарын жұмысқа орналастыратын жерге айналып кеткені қашан деп отыр. Ал Сәбит Рысбаев қазақ еліне плюс бір зейнеткер деп әзілдепті. Ерлан Асқарбеков есім кеткеннен кейін Самұрық-Қазына қорының жұмысы өзгере ме, реформа бола ма, әлде бәрі бұрынғыдай қала ма деп сұраған екен. Бірақ Бауыржан Серікбаев Ахметжан есім бұрынғы президенттің сенімінен шыға білді, елге еңбегі сіңді, биік қызметте жүріп сенімді ақтай білу оңай емес, тарихта оның аты қалады деп мақтапты. Міне Ғаділбек әкім де Самұрық-Қазына басшысы ретінде қорының ашық болуына еңбек етті, жақсы жаққа қарай дамуына атсалысты деп баға берген екен. Сонымен менде бүгінге осы. Азаттықтың желілегі парақтарына жазылып қойыңыздар. Жиірек лайк басып, көбірек пікір жазып тұрсаңыздар тек қуанып қаламыз. Келесі кездескенше.